Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум! Бүгін осындай әдемі панкейктер пісіреміз. Ең алдымен жұмыртқаның ағы мен сарысын бір-бірінен ажыратып аламыз. Ақуызға шымшым тұз қосып миксерлейміз. Аппақ 2 кесе масса болып ұлғайғанша. Сарыуызға қантымызды салып миксерлейміз. Аппақ масса болғанша. Сұйық майымызды құямыз, сүтімізді қосып, тағы миксерлейміз. Ұнымызды саламыз, тағы да араластырамыз. Дайын болған массамызға ақуызды салып, астынан үстіне қарай лопатканың көмегімен ақырындап араластырамыз. Массамыз басылып қалмауы тиіс. Құрғақ, қызып тұрған табаға салып пісіріп аламыз. Ішіне әртүрлі начинка салып пісірсеңіздер болады. Мен шоколад салдым. Панкейктер өте әдемі, дәмді болып шықты, жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын!